Kazak yerinde din İslam'ın taralığı turalı her türlü gözkarastar var. Sonun içinde janağı ғылыми дәлелді және ғылыми дәлелді емес көзқарастар да бар. Қазақ халқы толығымен 100% деп айтуымызға болады. Біз жаңағы таза дін ислам негізінде қалыптасқан ұлтпыз. Біздің қазақтығымыздың бір маңызды белгісі ол мұсылманшылдық ұстаным. Қазақ халқы дін исламды тек 19-шы ғасырда ғана жаңағы қабылдап кірген деген сияқты. Дін ислам қазақ халқының ата-бабалары сонау қарлық мемлекеті болып тұрған тұсында алғашқы рет мемлекеттік дін ретінде оны қабылдаған. Одан кейін қарлық мемлекетінің тұсынан кейінгі екінші кезеңде қарахандар мемлекеті тұсында бұл түркі-исламдық симбиоздың нағыз шарықтаған мезгілі. Ол кезде мына түркі халқының ортасынан мұсылман ғұламалары жұлдыздай болып жарқырап шықты. Жүгінеки, Жүсіп Баласағони, сосын жаңағы өзімізге кеңінен танымал Құлғожа Ахмет Яссауи сынды. Ендіше мына 19-шы ғасырда ғана қазақ халқы ислам қабылдады деген жансақ пікірлер қайдан шығып жатыр? Бұның ар жағында да бір саяси күштердің өздерінің қойған мақсаттары бар. Баяғы қазақ халқы бұл дінсіз болған деген түсінікті кіргісі келді. Ол ойлар мүлдем орынсыз. Себебі тарихи тұрғыда қазақ халқы және қазақ халқын құраған ру тайпалар қауымдары олар ежелгі мезгілден біріншіден мұсылман болған, екіншіден ислам діні насихаты келген уақытта дін ислам қабылдаған біз білеміз.